Ассалаумағалейкум қазақ елі, Ишин Хантинг 17 оқырмандары. TikTok арнасында сұрақ келген екен, ұзақтыққа лақтыру үшін қандай қармақтар қажет, кальциолары қандай болу керек, қай размерде болу керек. Бүгін өзімнің қолданып жүрген қармақтарымды көрсетіп кетем. Бүгін бізде 3-90 легенда қармағы, 3-5 ЛБ, 3 құрамадан тұрады, 3 частьтан тұрады. Және де осы қармақпен, осы құралдармен ұзақтыққа лақтырып көреміз өлшеп. Және де орамалар, катушкалар бізде Каденза 8000 оборот КС-10 деген. Өзіме ұнайды, өте қолайлы, бағасы да қолайлы. Және екіншісі бізде сподовый катушка, ол Акума. Бізде ауыртпалықтар бүгін 120 грамм және 130 граммнан тұрады. Екі ауыртпалықпен 100 метр ара қашықтық өлшеп, қанша жерге дейін лақтыратынымызды көрсетемін қазір. Егерде қазақ контенті дамуын қаласаңыздар, жоғарыдағы батырманы басып, YouTube арнамызға тіркеліп, бізге үлес қоса кетіңіздер. Арнамыздың дамуына әрқайсыңыздың қолдауыңызды күтемін. Ассалаумағалейкум, ал бастайық. Мінекей қазір санап келе жатырмыз. Ана көлік тұрған жерден былай қарай санап, о жаққа осындай бір белгі қойып қойдым. Енді 100 метрге осы белгіні қойып қоям. Сонымен лақтыратын боламыз. 100 метрден асқан кезде сол 100 метр жерден ары қарай санай саламыз. 120 бола ма, 130 бола ма? 100 метр болды мына жер. Осы жерден арғы машина тұрған жер 100 метр. Бұлай қарай қанша метр ұшатынын енді қазір көреміз. Бағымыз сынап. Қармағымызды құрап алайық. Одан кейін тағы да айта кететін мәселе, ағайындар, мынау енді бастап көріп жатқандар осылайынан қармақты құрап, әр лақтырған кезде, балық аулауға барған кезде, әр заброс, әр лақтырым жасаған кезде мынау қосылған жерлерін міндетті түрде қайтадан қаттырақ қосып тұрмасаңыздар, өйткені салмақпен әр лақтырған кезде босап кетеді. Қосылған жері босап, қармағыңызды сындырып алуыңыз мүмкін. Құмнан, топырақтан қармақты жинаған кезде міндетті түрде сүртіп, әдемілеп жинасаңыздар, ұзақ жылдар бойы қуантып, көптеген қызметтеріңізге жарайтын болады. Так, бізде жаңа біреуін лақтырып көрдім. Пробный қармақ тексеріп, енді лақтырайық қаншаға баратын. Жаңа 142 метр болды. Қазір енді қараймыз. Свисті осындай 1,5 метр. Мына тұрған бізде баласамыз, осыдан асып кетпеуіміз керек. Ал бисмиллахир-рахманир-рахим. Тексереміз. Қазір тексереміз. 100 метрге барып аламыз. 100 метрден ары қарай санаймыз. Жақындадық. 100 метр белгіміз. Осыдан санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Дәл сол болыпты ғой. 142 метр. Анау белгіміз көріне ме, көрінбей ме? Мынау ауыр тасымыз. Яғни белгіден
қараған кезде ауытқу бір 2-3 метр ол деген жақсы деген сөз. Өте жақсы. Осылайынан кіріп кетеді ме? Көрініп тұр ма? Осылайынан кіріп кетеді. Қорғасындар. Сол үшін техникалық қауіпсіздік міндетті түрде адам жоқ жерде айналысу керек. Бұл жаттығулармен. Мінекей. Қазір енді тағы да бағымызды сынап көрейік. Ал бисмиллахир-рахманир-рахим. 150 метрге лақтыруымыз керек. Ал түсті. Ал көрейік. Қай жерге ұратын. Ал 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 46 ағайындар. Қадалған жері 130 граммдық ауыртпалық салдық. Жаңағы 146 метр болды. Түсті. Ал ағайындар, мінекей бүгінше жаттығуымыз бітті. Өзіміздің қармаққа да біраз тест жасап, балық аулауға да бармағанымызға біраз уақыт болды. Біраз өзіміз сынап дегендей. Соңғы лақтырғаным 130 граммдық қорғасын тас. Грузила дейді ғой. Ол 138 метр болды. Ал қалған бағанағы 120 граммдығы ең ұзағы 146 метр болды. Әлде де жаттығу керек. Көп жаттығу керек. Алдағы уақытта бізде наурыз айында жарысымыз бар. Шымкент қаласында өтетін ұзақтыққа лақтыру бойынша. Соған дайындаламыз алдағы уақытта. 146 деген өте төмен көрсеткіш. Дайындалу керек, жаттығу керек ағайындар. Сол арнаға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Сіздермен бөлісейін деп бүгінгі осы бейнені түсірдім. Достарыңызбен таратыңыздар. Қазақ контентін дамуына қолдау көрсетіңіздер. Ал ассалаумағалейкум. Жақсылықта жолыққанша, алдағы уақытта әлі аңшылық басталады. Балық аулауға барамыз. Көптеген жақсы белсенді демалыстармен сіздермен бірге бөлісіп отырамыз. Ассалаумағалейкум.